Мартфа Айтқожина елге оралған соң әдеби ортаға тез сіңісіп кетеді. Шығармашылығы да дами түсті. Ақын әсіресе Ғафу Қайырбеков, Сырбай Мәуленов атты ағаларымыздың аялы алақан сезінгенін айтады. Оның ең алғашқы кітабы 1962 жылы Балқұрақ деген атаумен жарыққа шықты. Одан кейін Жастық шақ, Шыңдағы жазу кітаптары оқырманға жол тартты. Ақын апайымыз елге оралған соң, міне, көптен күткен ақынымыз қасымыздан табылды деп адамдар қуанып, өлеңдеріне алғыс сөз жазып, сәт сапар тілейді екен. Ақын апайымыз 1962 жылы Мәскеуге оқуға аттанады. Ол жақта көптеген өлеңдері жазып, кітаптары орысшаға аударылады. Ақын жазушылар одағының мүшесі Қуат Қайранбаев ақын туралы мақаласында былай деп сыр шертеді. Үнемі асығып жүретін журналистер қауымның әдетіне салып, әзірлеп келген сұрақтарыма жауап алысымен қайтамын ғой деген алғашқы жоспарым әдірем қалды. Алдымен қонағын шайға қандырып алған ақын әңгіменің тиегін ағытқан. Тіпті сөз арасына сөз қыстыру қиын. Айтқанын ұмыту, бір сөзін екі қайталау, оқиға желісіне жаңылу бұл кісіде болмайды екен. Жай сөздерінің өзі өлеңге өріліп, түйдек-түйдегімен түседі. Құдды бір өлең оқып отырғандай әсер қалдырады. Расында да Мартфа Айтқожина сөздің қадірін білетін тұлға, тіл жанашыры. Бүгін сіздерге күрең шай өлеңін оқып берем. Жеңше, шайыңды кел қаймақтаған. Күрең шайдан ұрттасам қайраттанам. Шілледе де шөліңді қандыратын. Бәрінен де сол шай айбат маған. Жеңше, шайыңды кел қаймақтаған. Біз бекеміз, мал ұстап қой бақпаған. Қойдың сүті қосылған қауи шай ғой, қасіретті де бір сәтке ойлатпаған. Жеңше, шайыңды кел қаймақтаған. Бетінде дөңгеленген сырғақталам. Сияқты бір түсі де әдемі екен. Қызыл нұр қыз жүзінде ойнап қалған. Келгенде шаршап талып, малын бағып, кейін жазира ыстықтан сағымданып, құр шетінен бір тістеп ішкен шай ғой, қала тұғын бір сәтке жаныңды алып. Жеңеше, шайыңды кел қаймақтаған. Күрең шайдан ұрттасам қайраттанам. Шілдеде де шөліңді қандыратын. Бәрінен де сол шай айбат маған.